Армысыздар, құрметті көрермен қауым, бұл тарихшымен сұхбат бағдарламасы. Бағдарламаны жүргізетін мен, Ахлас Сожайұлы. Ең әуелі студия қонағымен таныстырып өтейін. Белгілі қоғам қайраткері, мәдениет және спорт министрлігі, архив істері, құжаттаманы басқару комитеті, ерадикалық зерттеу орталығының директоры Асылбек Баяжыма. Асеке, ең әуелі мына тілегімізді жықпай келген көңіліңізге өз азаматтық алғысымды білдіремін. Әуелі әңгіменің архисасына келмес бұрын, мынау жаңадан келіп жатқан су жаңа қызметіңізбен өзіңізді құттықтаймын. Арлы, абыройлы болыңыз. Енді алғашқы сұрағыма көшсем деймін. Жалпы өзіңіз барып отқан жаңа лауазым, жаңа қызмет ол гератикалық зерттеу орталығы деп аталады. Осы гератикалық деген сөзді жеке ұғымды екінің бірі біле қоймайды. Осы ұғымды кеңірек таратсаңыз, сосын бұл зерттеу орталығы немен айналысады, алдағы жоба, жоспар, мақсат, мұраттарыңыз қандай, осы хақында кеңінен толғатып айтып берсеңіз. Көптен көп рахмет. Я мен осы 1 сәуірден бастап осы орталыққа министрліктің ұсынысыменен келдім. Бұған дейін мемлекеттік қызметтің әр сатысында еңбек еттік. Енді мен үшін де бұл орталық, жалпы геральдика саласы бұл бір жаңа тың дүние болып отыр. Сондықтан да енді бұл геральдикалық зерттеу орталығы осы 2021 жылы сол кездегі мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаевтың тапсырмасымен құрылған мекеме. Былай айтқанда жас мекеме. Иә, жалғыз жыл болған екен. Бір жыл әлі болғандығы жоқ. Болған жоқ. Және де бұл мекеменің осы Қазақстан бойынша аналогы жоқ. Бұның тіпті қазіргі уақытта Орта Азия елдерінде де бұнда геральдикалық зерттеу орталығы жоқ. Бұл зерттеу орталығы мына Ресейде бар. Оның жаңағы мемлекеттік геральдикалық комиссияның төрағасы президенттің өзі. Сонымен қатар түрк елдерінде бар деп естіп жатырмыз. Басқа да бір сондай бір үлгі ала қоятындай әзірше ондай орталықтар жоқ. Енді біріншіден геральдика дегеніміз не ол? Геральдика дегеніміз грек сөзін алғанда жаршы деген сөз. Яғни бұл 14-15 ғасырлардың кездеріндегі жаңағы крес жорықтары тарихта өткен. Сол кездегі рыцарлардың бірін-бірінен айыру, темір сауыт киген рыцарларды бірінен бірі айыру үшін бірінші белгі қоюдан басталған деп айтады. Бұл енді Еуропаның көзқарасындағы нәрсе. Ал енді біздің өзімізде бұл геральдикаға біздің таңбаларымыз, төл таңбамыз, сонау тарихтың жазу сызудың өзі шықпай тұрғанда адамзат мысалы арыстан, басқа да жануарларға сызу арқылы да мысалы бұл үлкен жаңағы Моңғолиядағы, Қытайдағы, басқа да елдерде қазіргі ғалымдарымыз зерттеп жүрген таңбалы тастарда тұр ғой. Бұл тарих, оны зерттейтін үлкен ғылым. Бұның ішінде жаңағы нумизматика дегеніміз бар. Бұл осы жаңағы төл теңгелерге зерттейді. Ол жердегі түрлі рәміздерді, суреттерді, тарихи суреттерді зерттейтін ғылым. Екіншісі жаңағы спрагистика дейміз, бұл мөрлер, мөрлердегі таңбалар. Өздеріңіз білесіздер, бұның осы спрагистика ғылымы әсіресе біздің мына қазаққа жақындау. Себебі біздің ата бабаларымыз, үлкен хандарымыздың көпшілігі мөр пайдаланған. Яғни қолдағы мөрменен бұл оның бір заңды құжаты сияқты болған. Үшінші бұл вексилология дейміз, бұл туу және жалашуларда ғылымы енді. Сондықтан бұның өзінің негізгі бағыты өте көп. Бірақ бұнымен айналысатын мамандар жоқтың қасы. Қазіргі таңда мына мемлекеттік рәміздеріміздің авторы Жәнібек Жандарбек Мәлібек ағамыз бар. Енді тарих саласына келетін болсақ, бұл жерде Сартқожа Қаржыбай ағамыздың еңбегі ерекше зор. Бұл осы мәселемен сонау түрік атластарын жазды көрді. Иә, үлкен-үлкен кітаптар жазып, ғылыми үлкен еңбектер жазған осы ағамыз бар. Енді көмекі Болат Оразақ Смағұлов сынды осы салада еңбек еткен адамдарымыз бар. Жамбыл Артықбаев дейміз. Енді ол кісілермен алдағы уақытта біз таныса жатамыз. Сондықтан бұның алдына қойылғанда жалпы мақсаты, міндеті бұл мемлекеттік рәміздерді, жаңа төл таңбаларымызды, тарихи таңбаларымызды зерттеу.
және оны насихаттап отырады. Бейіл өздеріңіз білесіздер, қазір рәміздеріміздің 30 жылдығы. Осы рәміздердің 30 жылдығы аясында үлкен-үлкен жобалар, жұмыстар атқаруымыз керек. Әсіресе оның үшін өскелең ұрпаққа, жастарға үгіт-насихат жұмыстарын жүргізу керек. Бұл салада біз мына түрік елінен мысалы үлгі алуымызға болады. Түрік елдерінің соңғы кездердегі өздерінің туын ерекше насихатты, бұл ту дегеннің өзі мемлекеттік рәміздер деген, бұл тек қана бір кабинетте, басшының кабинетінде іліп қоятын бір экспонаттық дүние емес. Бұл рух, бұл адамның, бүкіл халықтың бетке ұстар айбары, былай айтқан айбар символикасы мысалы. Ерте замандарда, хандық замандардың өзі соғысқа туын алып шыға, сол туына байланысты қай ел екенін, оның жаңағы айбарын көрсету үшін туды көбірек ұстайды деген, дабылын қағып, несін. Сол сияқты бізде де бұл біздің айбарымыз, біз сол айбарымызды ары қарай дамытып, дәлелдеуіміз керек. Енді қазіргі уақытта орталықта 20-ға жуық қызметкер жұмыс жасаймыз. Мына осы тарих саласында осы саланы зерттеп жүрген ғалымдармен соңғы уақытта біраз кездесулер өткіздім, ақыл кеңестерін тыңдадым. Ары қарай бірлесіп жұмыс жасау жөніндегі біраз жобаларымызды ақылдастық, қай бағытта жүреміз, қай бағытта жүрсек дұрыс боламыз. Және де мүмкіндік болса әрине бұл енді болашақтың еншісінде, шетелдерге шықсақ, солардың үлгі тәжірибелерінен қарап көрсек, осы геральдика саласын ары қарай дамытып, бұны мемлекеттік деңгейде халық білетіндей дәрежеге жеткізу үшін жұмыс жасап жатырмыз. Мына жақын аралықта ассамблеямен бірлесіп үлкен халықаралық конференция өткізейік деп оған әзірлік жасап жатырмыз. Ұлттық ұланменен бірлесіп іс-шара әзірлеп жатырмыз. Қаладағы мына 58-ші мектеппен де жұмыс жүргіземіз. Және осы Дәулеткерей Кәпұлы белгілі ақын, қазіргі жазушылар одағының хатшысы сол азаматпен келісіп, мына ақындар арасында мемлекеттік туға арналған «Менің туым, менің отаным» деген тақырыпта мүшайра республикалық деңгейдегі өткізуді жоспарлап отырмыз. Енді ең соңғы осы істеріміздің финалы бұл 4-ші маусымда болатын. Енді президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев қатысады деп жоспарланып отыр. Осыған халықтық деңгейдегі бір үлкен ірі іс-шара өткізсек деген ойымыз бар. Бұл енді қазір министрліктің басшылығымен тікелей солардың қадағалауымен жоба жоспары әзірленіп жатыр. Енді алдағы уақытта жоспарымыз көп. Енді бұрынғы менің алдымда да Әлібек Асылханұлы Асқаров деген үлкен беделді қоғам жазушы ағамыз басқарған. Ол кісілердің де көп атқарған жұмыстары бар. Мысалы «Қазақ геральдикасы» деген кітапты жазып шығарды. Оны қазір бір сәл кішкене өзгертулермен толықтырамыз, себебі бір тарихи деректерді анықтау керек. Екінші, қазір біз өзіміз «Қазақ геральдикасы» атты жарты жылда бір рет шығатын журнал шығаруды ойдамыз. Осы мақсатта осы елдегі бұл тарихи таңбалар, жалпы геральдика саласында жұмыс істеп жүрген ғалымдарға ұсыныс хат жолдадық. Мақалаларыңыз болса беріңіздер, шығарайық деген сияқты. Енді геральдика тақырыбында жалпы бұл білім беру салаларында оқытылмайды. Бірде бір университеттерде осы геральдика және геральдистерді дайындайтын мамандық жоқ. Бұның және де қазір талас туындап тұр, бұл қай салаға жатады? Бұл картографияға жата ма, тарихқа жата ма, журналистикаға жата ма, саясаттануға жата ма, осында алдымен анықтап және ұсыныс енгізу арқылы біз бұны мына орта немесе жоғары орта арнайы оқу орындары мен жоғары оқу орындарында осы саланы оқыту және осы саланы мамандар дайындау керек. Себебі қазіргі мына өзім басында ғана жоғарыда айтып шыққан елдегі ғалымдардан басқа мен өз басым дәл осы уақытқа дейін енді бір жас ғалымдарды әлі кездестірмеппін. Егер де әрине осы эфирді пайдалана отырып осындай бір салада жұмыс істейтін жас ғалымдарымыз болса, орта буын өкілдері болса, біз бірлесе жұмыс атқаруға дайынбыз. Керісінше құба-құп қарсы алып, олардың жобаларын, идеяларын бірлесіп жүзеге асыруға болады. Бәрекелді. Жаңағы өзіңіздің ту деген сөзіңізден шығады, жаңа Түркия, енді біз қазіргі мынау түрік тектес мемлекеттердің ішінде ең бір авангард болып отқан, көш бастап отқан ол Түркия ғой, қалай болғанда да. Сонда мынау қазақтың бір рухани тұлғасы Әлихан Бөкейхан, өзіңіз білесіз, соның 150 жылдығында бізге сәл жұпынырақ болды. Сонда мына Түркия Газе университеті, қателеспесем,
үлкен 9 қабатты ғимаратын түккіл жаңа туымен, Қазақстанның туымен. Сосын Әлиханның суретімен жаңа дей рабаттандырғанын көріп қайран қалған едік. Енді қояйын деп отырған сұрағым, расында да жаңағы біздегі белгілі бір тұлғалардың сабақтастығы. Мысалы, Жандарбек Мәлібековті айтып отырсыз, иә, одан кейін де ары қарай жалғасу керек қой. Бұл сұрақтың ұшығы мұрадан шығарым қойып отыр. Мына біздің нумизматика және өзіңіз тіліңізге тиянақ қылған, бұл енді жаңа ақша, тиын, ділді, теңгеге қатысты. Ғылым зерттейді, саланы зерттейтін ғылым, ғылыми жекелей ұғым. Өзіңіз білесіз, орта ғасырдың шенінде Жібек жолының бойында орналасқан біздің кешегі ірі қалалар, Отырар, Сайрам, соның археологиялық қазбалар бойынша қаншама теңгелер табылды. Әз Жәнібектің тұсында, қателеспесем, сарайшықта ұсталар тиын соқты, ақша соқты. Бұдан да үлкен мағлұматымыз бар. Мынау 90-шы жылдары бір ерекше бізде бір теңге болды, ұлттық. Ұлттық десе, ұлттық иісі бар, кескін келбеті бар. Тұтас алыптар галереясын қайтадан тірілткен, Шоқанды тірілткен, Абай тірілткен, Әл-Фараби келген. Осы теңге маған айрықша ыстық. Айрықша бір қазақтың бір шырайлы шағын көрсететін, сағынышын, тәуелсіздікке деген бір бұлқынысын көрсететін ақша еді. Осы ақша неге жоғалып кетті? Неге көзден бұлбұл ұшты? Жаңағы теңгеден шығады ғой. Сіздер зерттеу орталығы ретінде, мысалы, біз жаңағы геральдика деген кезде Жандарбекті, яғни Шота Уәлиханов қана білгенімізбен дәл осы ақшаның да төл авторы ретінде сабақтастық жалғасу керек қой. Біз оны да білуіміз керек қой. Ары қарай осы кескін келбет, ары қарай геральдикалық белгілі бір элементтер жүру керек қой, жылжу керек қой, жасару керек қой. Осыға байланысты сіздер қазіргі мынау енді ашық қояйық, ашық сұрақ болсын, өйткені ашық қоғамға біз келіп отырмыз. Қазіргі мына теңгенің кескін келбеті сізге ұнай ма? Ары қарай бір геральдикалық зерттеудің өзінің жекелей орталығы басқарушы ретінде де осы теңгені бұрынғы, сол ілгерідегі 90 жылдардағы бастағы теңгенің қайтадан абыройын дейміз ба, сол кескін келбетіне әкелу ниетіңізде бар ма, ойыңызда бар ма? Енді арыдан алатын болсақ, мысалы Алматы жақта Есік қаласынан табылған алтын адам. Бұл алтын адам дүниені дүр сілкіндірді. Сол алтын адамның бойындағы ою өрнектер, барыстар, бұны енді қазір дәл осы заманда істей алмады. Себебі сол кездегі шеберлік, сол киімдегі таңбалар, бұл енді шынында да өте бір ғажап, бір ерекше жасалған дүниелер ғой. Жаңа өзіңіз айтып өткендей, теңге дедік, ділда дедік, бұрынғы замандарда біздің мынау ақша айырбас сауда жүйесіндегі осы теңгелердегі мөрлердің барлығы да, бұның барлығы иә расында үлкен зерттелуге жататын дүние, зерттеліп жатыр ғой, енді оны ғалымдар зерттеп жатыр. Ал 90 жылдарға келетін болсақ, біз иә төл теңгеміздегі сол кездегі үлкен-үлкен ұлы қазақ қайраткерлерінің суреттері қойылған жаңағы теңгелер, Құрманғазының бейнесі, Сүйінбайдың бейнесі, Абылай ханның бейнелері, ол шында менің өзім үшін де ыстық. Және осы орталық құрылғандықтан біздің енді алдағы жұмысымызда бақытты мақсаты осы. Біз жалпы сол төл теңгемізге ерте тарихи кезеңде өткен таңбалардың барлығын қайта зерттей келе жаңа қоғамға, жаңа осы енді заман өзгеріп жатыр деген сияқты осыған байланысты бір ұсыныстарды алдағы уақытта біз енгіземіз, оны қарастыратын боламыз. Бұл енді жаңағы бір шенеуніктердің алдағы уақытта шешеміз, қарастырамыз деген сөз емес. Бұл нақты мысалы менің өз басымның жаңағы қойып отырған жоспарым. Бірақ ол қаншалықты жүзеге асырылады, себебі бізде шынын айту керек, біраз бюрократтық сатылар бар. Анадан өту керек, мынаның рұқсатын алу керек, оның бәрі ары қарай жете ме жетпей ме, мен оны нақты айта алмаймын. Бірақ өз тарапымыз талпыныс өткіземіз. Енді қазір бізде мемлекеттік хатшының төрағалығымен өтетін мемлекеттік геральдика және ведомстволық наградалар жөніндегі комиссия бар. Осы комиссияда біз мына қорғаныс, ішкі істер, тағы басқа салалардағы бекітілген медаль, ордендердің эскиздеріне сараптама жасап, өзіміздің қорытындымызды береміз.
көп жағдайда қазіргі шынын айту керек біздің қазақ мемлекетте осы орден медальдердің ескіз мәселелері ешқандай бақылаусыз кетті. Осы жеріңізде сәл сөзіңізді қапу өтінем. Мына бізде мысалы мен бір сыйлықтардағы сізге қатысты ма қатысты емес екенін білмеймін, бірақ енді есіме көтеріп отырсам бұл сұрақты қойғым келеді. Жаңағы міне орден медаль үлестіру мәселесіндегі осы мен Қазақстанның мәдениет қайраткері мен қайраткер дегенді түсіне алмаймын. Ол екеуі не нәрсе? Сосын екінші еңбек ері мен ерен еңбек дегенді де түсіне алмаймын. Ол ерен дегенде еңбек те екеуі бір емес пе? Әрине. Сосылардың бәрін бір жіліктейді және олардың және ордендеріне де байланыстарына, медальдарына де байланыстарының бәрін анықтау керексің. Бұл енді сіздің айтып отырғаныңыз қазіргі мемлекеттік наградалардың атауы мен сондағы ескі бейнелер. Бұны біздің осы жаңағы осы орталық зерттеп қорытындысын береді. Мынау болады, мынау болмайды. Ал енді жаңағы сіз айтып отырған ерен еңбек үшін немесе еңбек ер деген ол бізден бұрынғылардың енді былай айтқанда шешкен дүниесі. Бұны біз алдағы уақытта қарастырып өз ұсынысымызды енгізу керек. Менің айтпағым қазіргі мына біздің мемлекетте түрлі қоғамдық бірлестіктер бар. Мен өзімді жақында мысалы Қазақстанның құрметті азаматы деген орден бар екенін таң қалдым. Және осы орденді алудың қандай жолы бар екен деп әдейі көрдім зерттеп. Сөйтсем 50 мың теңге төлеу керек екен. Сосын өзіңіздің жаңағы өмір баяныңызбен бір-екі құжат тапсырады екенсіз де, осындай күні келіңіз осы аласыз деп. Және барған кезде сол орденді береді екен. Әрине енді оны алып алған азаматтарға ешқандай кешірім сұраймын, енді оларға табалап жатқан емес, бірақ бұл мемлекеттік деңгейдегі үлкен бір дұрыс награда болып есептелмейді. Ал енді мына түрлі қоғамдық бірлестіктер әртүрлі медальдер шығарады. Әсіресе бұл білім саласында тіпті шатастырып жіберді. Халықаралық бірдеңе деген қоғамның медалі дейді. Мына қоғамның медалі оны үшін онлайн алады екен. Жаңағы ол бір ғылыми еңбек үшін береді екен. Алтын ғасыр ғой деймін, ұмытпасам, сонда бір қоғамдық бірлестік маған қайта-қайта хабарласа берді. Бұл енді алдын қызметімде жүрген кезде бір эссе жазасыз, өмір баяныңызды, фотоңызды жіберіңіз, біз сізге бір медаль берейік деп. Мінекей. Сосын сұрадым, бұл қанша тұрады? 8 мың теңге тұрады. Сондықтан да біздің ендігі мына геральдикалық орталықтың басты мақсаты бұның барлығын біріздендіруіміз керек. Яғни бұл жерде заңға өзгеріс енгізуге тура келеді. Бізде мемлекеттік рәміздер туралы заң бар, бірақ ол жерде жалпылама түрде ғана сипатталған, қарастырылған болды. Енді қазір міне кеше ғана бізде кім вице-министріміз Нұрғиса Мұратұлы Дәуешов келіп кетті, осы мәселелер бойынша біраз тапсырмалар берді. Яғни біз енді алдағы уақытта осы мемлекеттік рәміз бейнеленген жалпы қоғамдық бірлестіктердің түрлі медальдарын, ордендерін дайындаудың бір ізділігін жасауымыз керек, бір құжатын әзірлеуіміз керек те, оны ұсыныс ретінде жоғарыға өткізуіміз керек. Онсыз болмайды. Екіншіден, мемлекеттік рәміздерді қолдану туралы ереже жоқ, әдістемелік нұсқаулықтар жоқ. Оны біз қазір біздің орталық әзірлеп дайындап қойдық. Алдағы мемлекеттік хатшымен өтетін геральдикалық комиссия бар, 90 сайын өтетін. Сол комиссияға біз осы медальдары бар, жаңағы бірізділіктер бойынша әдістемелік нұсқауларымызды енгіземіз. Яғни ол бекітілген жағдайда біз ары қарай жұмыс жасауға талпынатын боламыз. Екіншіден, біздің геральдикалық орталықтың құзыретін арттыруымыз керек болады. Бұл жерде өзіміздің жарғыға тағы да өзгеріс енгізіп, заңға ұсыныс беру арқылы геральдикалық орталық мамандары өңірлерге шығып, біріншіден семинарлар өткізу, жаңағы көрсету, үйрету, оның сыртында бас прокуратурамен бірлесіп мемлекеттік рәміздердің қолдану барысын тексеруіміз қажет. Әртүрлі ілетіндері бар, жаңағы өздеріңіз білесіздер, бір кездері балконға шығар біліп қойған үшінде айыппұл салып жіберді деген сияқты, ондай бір әсірешілдікке бармау керек. Біз мемлекеттік орган болсын, жекеменшік субъектілер болсын, оларға біз мемлекеттік рәмізді қолданудың әдіс тәсілін үйретуіміз керек және бақылап тексеріп отыруымыз керек. Енді алдындағы сұраққа келсек, төл теңгеміздегі осы қайраткерлердің суретін қайтару мәселесін мен өзім жеке азамат ретінде қолдаймын. Бұл қазіргі уақытта біз енді оны қазір бәрі қоғамда айтып отыр, қаңтар оқиғасы. Қаңтар оқиғасы шындап келгенде қазақтың бір дүрсілкендірді. Басқаша көзқарасқа келуімізге тура келді. Жаңа Қазақстан құрамыз деп отырмыз. Ендеше біз жаңа Қазақстанда, Қазақстанды бұрынғы өзіміздің тарихымызды жауып тастап
жаңа парақтан бастай саламыз деген ол мүмкін емес нәрсе. Сондықтан да қазіргі теңгенің архитектурасын, оның ішіндегі суреттерді барлығын біз алдағы уақытта ұсыныс енгізіп осыны қарастырамыз міндетті түрде. Қазір де мысалы жаңағы жеке автокөлігіне туды ілу ма, осының бәрін бірізділікке түсіру керек қой. Немесе біреу артын ілбарады, біреу алдын ілбарады. Сонда жаңа айтып отқандай мәдениет қайраткері Қазақстанның еңбек сіңірген мәдениет қайраткері, мен екеуін де түсіне алмаймын. Осының барлығын шынымен реттеу керек. Осыны жаңағы айтып белгілі мөлшерде жолын құю керек секілді. Мысалы былтыр Абайдың 175 жылдығы болды. Қазақтың рухани Гиппократ саналатын Абайдың. Сонда мысалы Абайға әрпіне қатысы жоқ адамдар Абай медалін алып жатты. Қарап ар жағын тектеп келетін болсаңыз, жаңағы белгілі бір орталықтар құрылып алған өздері. Албым жаңағы ақшамен, ана мынамен үлестіріп отыр. Бұл енді болмайтын шара ғой. Осының барлығын бір тиянақты жолға түсіру керексің келді. Екінші ендігі сұрақты асеке танымдық тұрғына қарай бұрсам деймін. Өзіңіз білесіз, 20-шы ғасыр қазақтың саяси өмірі үшін болсын, рухани өмірі үшін болсын бір алағай бұлағай шақ болды. Критический масса дейді, өзіңіз білесіз. Абайдың тілімен айтсақ, жаңа единица кеткенде не болады өңшеңнел? Алаш танушы ретінде 65 мың адамның, қазақ зиялысының жер үстінен жер астына кеткендігін білемін. Бұл Баку мәлі толмағандығын білемін. Мен ұдайы қайталай беретін бір сөзім бар. Мемлекетті жалпы шенеунік басқармау керек, мемлекетті зиял басқару керек, тұлға басқару керек, басқару керек деп. Себебі тұлғаның тарихы ғана адамзаттың тарихы. Мысалы Үндістанның тарихы Гандидің тарихы деп айтуға болады. Гандидің тарихы, Үндістанның тарихы, Алаштың тарихы, Әлиханның тарихы, Әлиханның тарихы, Алаштың тарихы деп айтуға болады. Сондықтан қалай болғанда да тұлға арқылы жасалады. Ұлттың ертеңгі жолы, бағыты, бағдар тіпті бақыты да тұлғаның ойлау мәдениетіне, сіңірген еңбегіне тікелей қатысты нәрсе. Айтқым келіп отырғаны сол кешегі 20-шы ғасырдың енді біздің бойтұмар тұтатын интеллигенция деген ол алаш. Осы алаш пен бүгінгі қазақ шенеунігінің арасында сабақтастық бар ма? Бар болса ол қандай деңгейде? Әрине, бұл енді үлкен қазақ тарихындағы бір қиын қыстау жолдардың бірі ғой. Бұл 37 жылы қаншама қазақтың зиялыларының құрбан болуы, солармен бірге қазақтың мәдениеті мен әдебиетінің олар тірі болса одан да көп істер еді. Тек қана алып үлгеріп қалғанымыздың өзі осында қазіргінің өзі дейін бізге азық болып келе жатыр. Өкінішке орай сол кездегі саясатқа байланысты өте мықты қазақ руханиятын дамытатын ерекше бір білімді отан үшін, отаным, елім, халқым деген азаматтың көп кетті, құрбандық болып кетті. Біз енді одан беріде кеңестік үкіметке жаптық, оның саясатына да жаптық. Анаған шын мәніне келгенде олардың құрбан болуына да біздің өзіміздің қазақи халқымыз кінәлі. Мен өз басым сөйтіп ойлаймын. Себебі жаңа біздің жасыратын ештеңе жоқ, қазақтың қанына біткен бір көреалмаушылық мінездеріміз бар. Осының кесірінен енді оны біраз тарихшылар да айтып жатыр ғой, жаңа бірінің үстінен бірі жазып жіберу, көрсетіп жіберудің нәтижесінде осындай ұл азаматтарымыздың құрбан болғаны ол шындық, оны жасыра алмайсың. Бірақ енді жоғары жақтан да арнайы жаңа квота бөліп осы шақ адамдарды атыңдар, құртыңдар деген сияқты тапсырмалардың да болғаны шындық. Сондықтан да бұл жерде енді ол адамдарды қазіргі замандағы зиялы қауыммен салыстырып келетін болсақ, қазір біз адамды осы 30 жыл дейміз, 30 жылды біз адаммен салыстыруға болады. Біз 90 мен 2000 жылдың арасында 10 жастағы сәби болдық. Біз есімізді жан жағымызға қарап, жаңағы бажайлап, ананы ұстап көріп, мынаны ұстап көріп үйрене бастадық. 10-нан 20 жылдың арасында біз толықсып, жетіліп, алға қарай жылжи бастадық та, 30-шы жылға келген кезде біз өзіміздің нақты саяси көзқарасымызды қалыптастыра бастадық. Бірақ өкінішке орай бізде жаңағы Әлихандай, Мұхтар Әуезовтердей, Сәкен Сейфуллин ағаларымыздай бетке ұстаудай тұлға қалыптасты деп мен айта алмаймын осы 30 жылдың ішінде. Олардың барлығы белгілі бір жүйенің қызметкері болып қалды. Шенеунік, шенеунік дегеннің өзі, мысалы демократия дедік біз оны, демократия дегеннің өзі халық билігі деген сөз. Яғни демократиялық мемлекеттерде халық билейді. Өкінішке орай бізде басқа билік,
болду. Энди азыркы жаштар мине осу дәл осы буындын кезинде жаңа бир зыялы кавым энди өсүп жетилип келе жатır. Накты алар жетилди, болду деп так айта алмайбыз. Себеби булардын алда әле кандай иш-аракети болатыны, себеби булардын әр бир иш-аракети, әр бир сөзү коомду баштаба кетет. Не алга, не артка. Биз сонун кайсына эрип кетебиз. Мына бир жаман бир үрдүс бар. Энди мемлекет болгосун, ичинде жаңа коомду шындыкты айтатын адамдар да болот. Жазып жаткандар да бар. Оларды аламыз да жаңа бул оппозициялык көз караштагы адам деп итерип жибериз кеудесинен. Керисинче менин оюм аларды пайдалануу керек, аларды чакыруу керек. Жаңа сараптамалык орталыкка, коомдук кеңештерге чакырып, алардын акыл кеңешин тыңдоо керек. Себеби алар халыктын ичинде жүр. Шенеунүк ол кабинетте отурган адам. Ол белгилүү бир берилген акпаратка байланып чечим кабылдай салуу мүмкүн. Сондуктан да мына президент те осунун барлыгын жакшы түшүнүп отур. Жана алды өткөндөгү жолдоунда да айтты, бюрократизм дегенди коёйук деди. Жана мына Нур Отан партиясынын башынан өзү баштап мисалы кетти. Бунун барлыгы бизде бир жылымыктын пайда боло баштаган билдирет әле. Энди буну ары карай калай алып кете аламыз биз? Onun barlığın tek kana jogarda oturganımız mına qoğam bizdin özümizde aralaşmamız kerek. Qoğamda bul jumsqa aralaşıp özün pikirin bildiru kerek. Qazir hiç kim pikir bildirmey aytpa dep jatqan joq. Degenmen de mına köp jıl boyu xalqtın pikirin tıngdamau, olarga män bermeu, olar men sanaspaudun kesiri bizdegi mına alda ötken qantar oqiğasına kep tiredi. Biz osı qantar oqiğası arqılı xalqtın içtegi aşuun kördük. Bildik. Энди осы кантар окуясынан кийин сабак алган биздин бийлик өкүлдөрү болсун, жалпы коомдун көз карасы да өмүргө деген алдагы болочокко деген өзгөрдү, күрт өзгөрдү. Кез келген азыр мемлекеттик багдарламалардын барлыгы да халыктын әлеуетин арттырууга багытталып жатır. Әрине ол энди жергиликтүү жерлерде калай жүзөгө ашатыны белгисиз, ал бирок мемлекеттик деңгээлде мисалы кешеде бир зыялы кавымдар менен аңгелерде бул маселелер бар ашык талкуланып айтылып жатır. Демек жогору жакта да шенеуниктердин шенеуник аталган азаматтардын санасы уянды, алардын көз карасы өзгөрдү. Мен аны 100% далилдеп мисалы айтып бере алам. Энди алардын кабылдаган багдарламасы мисалы мемлекеттик деңгээлде болсо жергиликтүү орундоочуларга байланыштуу. Ягъни облус акимдери, аудандык деңгээлдеги акимдиктер шын айтып көрүп әлі күнге дейін сол бюрократтан арылған жоқ. Олар әлі өзгере қояйын деген ой жоқ. Жоғарыдан келген тапсырманы қағаз жүзінде орындау, қағаз жүзінде қайтару ол бар әлі қолда. Бұны басқа да бір түрменен жүзеге асырып, халықтың ішіне кіріп, халықпенен сөйлесіп, оларменен ашық талқылап, солардың жинақталған пікірінен ол бір облыс, бір аудан деген бір қаралы ел ғой. 30 мың, 40 мың халқы бар. Облыста 500-600 мың адамдар бар. Мысалы, соларға, солардың жағдайын жасауға арналған іс-әрекеттерді жасай салу олардың қолында тұр. Бюджеттері бар, мемлекеттік қолдау бар. Тек қана әрекет жасау керек. Топ құрып жаңағыдай кезінде қазір сенатор болып жүр Қайрат Қожамжаров ағамыз мәжілістің төрінде тұрып бір айтты ғой, кез келген ауданға әкім болған адам қасына өзінің бұрынғы таныстарын жинай бастаса, бұл оның жемқорлыққа жасайын деген ниетінен басталды деген сөз. Демек бізде мына әлі күнге дейін команда жинау, бір жерге басшы болып бара салысымен жақын жоқтарын, таныстарын шақыру ол әлі күнге дейін тоқтаған жоқ. Міне осыған тұсау кесу керек. Жіберді ме? Халық мемлекет сеніп жіберді. Ендеше сол сенімді ақтау үшін сол жердің кадрларымен жұмыс жасау керек. Сол жердің кадрларын үйрету керек. Оларды тәжірибе алмастырып басқа жерлерге жіберіп көрсету керек. Сосын халықпен етене байланысты қорықпай олармен ашық жұмыс жасаған жағдайда ғана мысалы бір ауданның жағдайы жақсарса облыстың көрсеткіші көбейеді. Енді көбіне мына көрсеткіш дегеннен келеді. Осы көрсеткіш деген бір үлкен біз бәле бар. Бүкіл көрсеткішті біз процентпен есептеп тастаймыз. Бұл туралы аналогы әзіл әлемінің әртісі Тұрсынбек Қабатовты бір өзінің әзілінде айтқан, жаңағы 4%-ға өстік, 5%-ға өстік дегеннің ар жағында жай ғана қағаз жүзіндегі өсу. Шын мәніндегі өсу бұл басқаша деңгейде. Сондықтан да менің өз басым қазіргі өз ойым
президент бастаған команда, Қасым-Жомарт Кемелұлының мысалы барлық негізгі ойы да айтылған жолдауындағы қабылданған бағдарламалық құжаттардың барлығы да халықтың әлеуетін жақсартуға бағытталған. Ең тек соны жергілікті жерде дұрыс жүзеге асырса нәтиже болады. Нәтиже болу үшін ашықты қоғамға өту керек, бірақ енді ашықты қоғам екен деп тағы да артық кетуге де болмайды. Біз ондай мысалы мына Facebook әлеуметтік желілерінде қатты бір мемлекеттік төңкеріске шақырып жатқан, көзін құртайық, сөйтейік, билік ондайға мүлде жол беруге болмайды. Бізге қазір ондай керек емес. Себебі біз анталаған аю мен айдаһардың ортасында отырған мемлекетпіз. Біздің әлеуетіміз, біздің шамамыз олармен күресуге қазір жетпейді. Сондықтан да біз жаңа көп векторлы саясат дейді ғой, біздің президентіміз сол ұстанып отыр. Біз сол бағытта ғана тұрып, ішке өзіміздің болашақта болып қалуы мүмкін қандай да бір жағдайларға дайын болуымыз керек.